Оңтүстік Қазақстан облысының Созақ ауданындағы уақытша ұстау абақтысында тазалық сын көтермейді. Мұны мекемеде тексеру жүргізген прокурорлар мен санитарлық қадағалау басқармасы мамандары анықтап отыр. Қамалғандар қолданатын төсеніштер жуылмаған күйде асханадағы ыдыс аяқпен бірге араласып жатыр. Ал ең сорақысы, абақтыдағы ыдыстар мен тамақтанатын бөлмеден ішек ауруларын қоздыратын таяқшалар табылған. Адам ағзасында көптеген қауіпті ауру түрлеріне алғашқы жағдай туғызатын осылар, дейді мамандар. Санитарлық-эпидемиолог басқармасы мен аталған мекеме басшысына ұйғарым енгізіліп, аталған заңбұзушылықты жойып, келешек болдырмау шара көруді ұйғарым етті. Және кінәлі қызметкерлердің үстінен әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс қозғалды.